Круиздік лайнердің ішінде шопингті қай кезде жасаған тиімдірек? Круиздік лайнер суда жүзген кезден бастап сіз шопинг жасау мүмкіндігіңіз бар. Бірақ сіз круиздік саяхаттың бірінші күні ештеңе де сатып алмаңыз. Өйткені күнде таңертең сізге круиздік лайнердің ішінде не болатындығы жөнінде жоспарлар келеді. Сол жоспардың ішінде бүгін қандай затқа жеңілдік болып жатыр, сол жөнінде көрсетіледі. Мысалға, бүгін киімдерге жеңілдік болса, ертең сағаттарға, арғы күні бір парфюмдерге дегендей күнделікті жеңілдіктер болады. Сол уақытта жеңілдікпен алу мүмкіндігіңіз бар. Ал одан да ең тиімдісі круиздік лайнер күні бойы суда жүзген кезде немесе саяхаттың ең соңғы күні 50-75% жеңілдіктер болады. Міне осы кезде шопинг жасау мүмкіндігіңіз жақсы жоғарырақ болады. Толыққанды ақпарат алу үшін Инстаграм парақшаға өтіп, WhatsApp сілтемені басып, маған жазыңыз.